Арма ардақты ағайын. Кеш жарық, құрметті көрермен. Сіздермен бірге Евровидение халықаралық балалар ән байқауының ұлттық іріктеуі. Биыл Қазақстан Польша астанасы Варшавада өтетін Евровидение халықаралық балалар ән байқауына үшінші рет қатысқалы отыр. Осыған дейін ел намысын қорғаған Данэля Тулешова мен Ержан Максим әлемдік аренада өз орындарын тапты десек болады. Ендігі кезек биылғы жас таланттарда. Екі апта бойы өз көңілдеріңізден шыққан үміткерлерге дауыс бердіңіздер, ал дәл қазір интернет дауыс берудің аяқталуына 15 минут қалды. 15 минут, үлгеріңіздер. Бүгін тікелей эфирде біз Евровидение халықаралық балалар ән байқауы ұлттық іріктеуінің финалына өткен үміткерлердің есімдерін білеміз. Ал осы уақытқа дейін оқиғалардың қалай өрбігенін қысқаша бейне сюжеттен тамашалайық. Всем привет! С вами Сания. Совсем скоро закончится этап интернет-голосования. Очень важный момент, ведь именно сегодня определятся 12 финалистов, которым предстоит побороться за путевку на главное событие – детское Евровидение 2020 в Варшаве. Предлагаю вспомнить, как же все начиналось. Перед жюри стояла действительно нелегкая задача, ведь каждый участник по-своему интересен и талантлив. 29 баланы анықтап келе, 30-шы балаға келгенде, бізде кішкене қиыншылықтар тағы да көбейе түсті, бірақ дегенмен 30 баланы анықтап, барлығымыз бір жерден ойымыз бір жерден шықты. В ходе долгого совещания наша судейская комиссия сделала свой выбор. Әр бала өзінше талантты, өзінің дара жолы бар, өзінше ерекше әдемі. Бірақ сол балалардың ішінен нағыз мықтысы жеңіске жетсін. Еще буквально 10-15 минут, и мы узнаем имена наших финалистов. А кто же это будет, решают наши зрители. Поэтому заходим на сайт, голосуем и еще раз голосуем. Судьба наших будущих звездочек в ваших руках. Ну а я с вами не прощаюсь. Еще увидимся. Всем удачи! Я Саня, бізден бірге студияда да отыр. Құрмет достар, бүгін біздің студиямызда өздеріңіз көріп отырсыздар. Қазақстанның атынан шыққан үміткердің жоғар деңгейде өнер көрсетуіне негізгі септігін тигізетін қонақтарымыз отыр. Ендеше таныс болайық, Хабар арнасының директоры Динара Бисембина. Қазылар алқасының мүшесі, әнші, халықтың жүрегінен орын алған актриса Жанар Дұғалова. Қазылар алқасының мүшесі танымал әнші Ернар Садырбаев. Әміре. Жобамыздың музыкалық продюсері Бағым Мұхиддинова. Композитор. 2019 жылы Евровидение халықаралық балалар ән байқауында елімізге екінші орынды алып келген «Арманыңнан қалма» әнінің авторы Хамид Шанғалиев. Уважаемые эксперты, этап интернет-голосования подходит к своему концу. А у нас есть еще время, чтобы обсудить волнующие вопросы и подвести промежуточные итоги. Как вы знаете, участие Казахстана в детском Евровидении стало возможным благодаря тому, что крупнейший медиахолдинг страны, агентство «Хабар», является ассоциированным членом Европейского вещательного союза. Динара Аскаровна, вам вопрос. Благодаря агентству «Хабар» уже третий год юное дарование нашей страны участвует в столь престижном конкурсе. В чем главное отличие национального отбора этого года? Есть ли какая-то особая стратегия? Добрый вечер, дорогие казахстанцы, дорогие друзья. Ну, особенность этого года, наверное, всем известна нам, да, весь мир, и Казахстан в том числе, переживает новые реалии, то есть мы переживаем новые условия в посткоронавирусный период, так скажем, да, пандемия, то есть охватила весь мир. И вот в этот период мы организовываем такой конкурс, да, то есть конкурс детской песни, и мы подарили возможность всем казахстанским деткам участвовать в национальном отборе детского Евровидения. Поступило очень огромное количество заявок, если память мне не изменяет, около 700 заявок поступило на данный национальный отбор, где все мы вместе вот с коллегами, члены жюри, отобрали 30 сильнейших вокалистов, и вот за них голосовала страна, и сейчас голосует, да, буквально через 15 минут, вот в полночь мы узнаем 12 сильнейших вокалистов, 12 сильнейших ребят, которые представят уже Казахстан. Одному из них, да, будет суждено выпадет честь представлять нашу страну в Варшаве 29 ноября. Ну вот, наверное, особенность этого конкурса в том, что мы подарили возможность деткам принимать участие, то есть со всего Казахстана. То есть.
И еще одной особенностью национального отбора этого года это то, что он проводится совместно с Министерством культуры и спорта Республики Казахстан. Да, то есть мы все мы знаем, вы сейчас говорили, да, что с 2016 года агентство «Хабар» является сырым членом EBU, и это стало возможным, чтобы Казахстан представлял свою кандидатуру на детском Евровидении. И два года ранее агентство «Хабар» представлял сам, то есть участвовал, организовывал данный конкурс, то в этом году нас поддержало Министерство культуры и спорта, и данная коллаборация мы считаем успешным, потому что Казахстан уже доказал, да, что это кузница кадров. Мы знаем очень много талантливых имен, которые заявили о Казахстане. То есть это среди нас, и среди них и наши вот мои коллеги, жюри Жанар Дугалова, Амре, да, то есть, которые представляли Казахстан. И то есть думаю, что такая коллаборация Министерства культуры и агентства «Хабар» то есть подарит еще один праздник, еще один такой конкурс, как детское Евровидение. Динара Аскаровна, скажите, вы наверняка проводите аналитику голосования на странице телеканала. Вот скажите, по количеству проголосовавших, насколько обширна вовлеченность гостей сайта и какая картина вот, активности на сайте? Ну, наверное, не только я, да, то есть все коллеги, то есть и вы, наверное, видели, да, то есть все уже почти неделю, да, то есть как вся страна голосует. Как вся страна вовлечена в это. Мы это видим и в социальных сетях, и в СМИ, да, что все наши артисты, медийные личности, блогеры, журналисты, да, то есть это была такая гонка, это был такой, скажем, это, наверное, было основное такое, да, то есть месседж, который, лента, да, всех новостей, когда вся страна голосовала за наших детей, да, за наших ребят, потому что хотели все, чтобы участвовали в этом конкурсе, и это очень радует, и вот буквально полтора часа назад, когда я заходила на сайт, смотрела, то есть более 600 тысяч голосов, да, то есть я считаю, что это огромная такая цифра, то есть голосовала вся страна, и это круто, считаем, потому что, как мы говорили, да, слоган наш, ваш голос – это наша общая победа. Сіздің даусыңыз біздің үлкен жетістік жеңіс. 600 мыңнан астам адам. Сондықтан сіздер де үлгеріңіздер, әлі де уақыт бар. Сіздің берген ақпараттарыңыз дәл қазір әлі де уақыт бар дедіңіз 10 минуттан астам. Біздің көптеген әлі де болса дауыс беріп үлгермеген азаматтар ынталандырады деп ойлаймын. Я сізге үлкен рахмет. Я уверена, что в конце дня мы сегодня получим сильнейшую дюжину финалистов. Общими стараниями к победе, серьезная мотивация для будущего поколения. И я, как очевидный его представитель, обязательно внесу и свой вклад тоже. Сондықтан, құрметті көрермен, Хабар арнасының көрермендері, ән сүйер қауым, әлде уақыттарыңыз бар, белсендірек болыңыздар, сайтқа кіріңіздер, өз үміткеріңізге дауыс беріңіздер, сіздің дауысыңыз біздің жеңіс, сондықтан, әлде уақыт бар. Голосование еще не закрыто, мы продолжаем принимать голоса, поэтому голосуй, страна. А пока можем связаться с одним из участников тридцатки, Ислам Сайполда. Ислам, бізбен байланыста екен. Ислам? Ау! Кеш шарық! Ихо қайда? Неге ұйықтамаймыз түнде? Күтіп отырсың ба нәтижені? Иә, қобалжып. Кәдімгідей. Енді 12-лікте боласың деген ойдамыз. Өйткені осы кезге дейінгі дауыс беру нәтижесін көрдік. Сен барсың олардың тізімінде. Егер қазір 5 минуттың ішінде ештеңе өзгермесе, онда біз сені құттықтауымызға әбден болады. Ислам, дауыс беру секунд сайын өзгеріп жатыр. Сен сайтты секунд сайын қарап отырсың ба? Қалай бақылап отырсың? Қаншалықты жиі кіресің? Мен негізі басталды ғой, дауыс беру басталған кезде ең бірінші дауыс беріп, әр минут сайын кіретінмін, одан кейін ертеңгі күндері бір сағатта 4-5 рет дауыс беремін, сол күн сайын дауыс беріп отыратынмын. Енді өз жеңісің өз қолыңда деген сияқты ғой. Ал Ислам айта қойшы, сені мыңдаған адам қазір қолдап отыр. Оларға айтарың бар ма? Мархабат. Мені қолдап дауыс беріп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Алланың нұры жаусын. Ой, бәрекелді. Бәрекелді. Біз саған сәттілік тілейміз. Қалған қатысушылардың барлығына сәттілік тілейміз. Және Хабар арнасының тікелей эфирінде бүгін 12 финалистің есімін білетін боламыз. Дауыс беріңіздер.
Исламға әрине де сәттілік тілейміз. Үшінші кезеңнің нәтижесі қандай болса да, әр қатысушы жеңімпаз. Өйткені олар жүздеген өтінімдердің арасынан әділ қазылар алқасы таңдаған 30 қатысушының қатарына кірді. Ал Жанар ханым, қош келдіңіз. Сізге сұрақ, қазылар алқасының құрамындағы азамат ретінде. Сіз үміткерлерді анықтау барысында, таңдау барысында не нәрсеге көп көңіл бөлдіңіз? Ең біріншіден қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Мама, папа, сәлем. Ұйықтамай көріп отыр мені. Әрине, енді ән сайысы болғандықтан, ең біріншіден әнге көңіл бөлуім керек еді. Бірақ та басты сайысқа ән арнайы жазылатын болғандықтан, ең біріншіден баланың вокалына, содан кейін артистизміне көңіл бөлдім. Және де өзімнің бір интуициямы жүгіндім. Өйткені өзім көптеген халықаралық сайыстарға қатыстым, тәжірибе мол. Мен білем оны қаншалықты, ауыр екенін, қысымның қандай қатты болатын, осындай үлкен сайыстарға шыққанда. Және де қай бала осындай бір сондай бір қиын сәттерде өз-өзінің қобалжуын қолына алалады. Соған бір көңіл бөлдім. Интуициямның дауысын тыңдауға тырыстым. Өйткені менің ойымша осындай үлкен сайыстарда ең маңыздысы ол вокал емес, ең маңыздысы ол рухани бір өзінің күшің, мінезің. Ол кішкентай бала болсын, үлкен кісі болсын, ең басты сол. Жанар, енді сөзін толтырып өтейін, қобалжы демекші бағаны исламның сөзін тыңдап отырып, енді бала тілі бал дейді, қобалжығаннан күніне кіріп 3-4 рет дауыс бермейді. Қобалжығаннан айтып отыр, негізі бір адам бірақ рет дауыс берілады ғой, сондықтан ол туған тумаларын, туысқандарын тартып, солардың дауыс бергенін сұраған шығар. Солай шығар, және де құрметті көрермен, интернет дауыс берудің аяқталуына бірер ғана секунд қалды, және біз бірнеше секундтан кейін 12 үміткердің, 12 финалистің есімін білетін боламыз. Енді 600 мың астам адам дауыс берді деп жатыр, сондықтан тамаша жетістік, көрсеткіш, бұны рекордты тағы да бұзуға болады. Сондықтан үлгердіңіздер, біз қазылар алқасына да алғысымыз айтамыз, осылай дер кезінде Евровидениенің жанынан табылып, шын мықтыларды анықтап жатқандарыңызға. Ал әзірше мен біздің қазылар мүшесінің, қазылар алқасының мүшесі, талантты әнші Әміреден сұрағым келіп отыр. Әміре, сіз көптеген халықаралық байқауларға қатысқан болатыңыздар. Енді осы тұрғыдан айтыңызшы, халықтың қолдауы қаншалықты маңызды? Барлығына қайырлы кеш, құрметті қазақстандықтар, қазақ елі. Бүгін бір ерекше сәт болып жатыр біз үшін барлығымызға. Жаңағы Жанардың айтқан сөздеріне мен толықтай қосылам. Баладан бұрын ол үлкен жауапкершілік, баланың өзіне, ұстаздарға осы байқауда жеңіске жететін балақай, оның әке-шешесі, ұстаздары сол жауапкершілікті сезінеді деген үміттемін. Одан бөлек ол тек қана олардың ғана жауапкершілігі емес, балалардың, ол халықтың жауапкершілігі. Мен өзім қанша байқауларға бардым бала кезімнен. Сол кезде сол халықаралық байқауға, жобаларға барғанда өзің бір жауапкершілік сезінесің, халықтың алдында қорқасың деген сияқты. Сондықтан ол үлкен жүк, мен оны түсінемін. Менің бір тілерім қазақ елінен, Қазақстан Республикасынан ертең бұйыртса бір мықты балақай өтсе, барлығымыз бір болып жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой, осындай сәтте қолдамағанда қашан қолдаймыз? Балаларды қолдап, жастарды қолдап, туған туысқан облыс, аймақ, ауыл болып барлығымыз сол балақайға дауыс берейік. Өйткені биыл ұранымыз да сол, сіздің дауысыңыз біздің жеңіс. Және де айта кететін жайт, өйткені былтыр, мысалы, Ержанымызға біздің қолдауымыз жетпеген сияқты. Кішкене жетпеген, кішкене. Ал негізі жеңімпаз Ержан болдым, оны бүкіл әлем. Биыл сол оқылықтың орнын жойып, бүкіл ел болып, бірігіп, біз біргеміз деп жарысап жатырмыз ба соң? Өте маңызды сұрақ, бірге болып дауыс берсек үлкен жетістік болады деп ойлаймын. Және де біздің үміткерлерге, біздің балақайларға, біздің бүлдіршіндерге Жанар, Әміре, тағы да біздің еліміздің намысын қорған қаншама тумалар бар, таланттар бар. Солардың жолын, яғни сіздердің жолдарыңызды біздің үміткерлерге берсін. Әумин, әумин. Солай болсын.
Интернет дауыс берудің аяқталуына санаулы секунд қалды. Хабар арнасының тікелей эфирінде финалдық кезеңге өткен 12 үміткердің есімі белгілі болады. Сондықтан бәріміз бірге кері санауды бастасақ. Сонымен кері санауды бастаймыз. 5, 4, 3, 2, 1. Дауыс беру аяқталды. Мінекей, 12 азаматты біз біраз уақыттан кейін шығаратын боламыз. Есімдері белгілі болды. Сіздерге алғыс білдіреміз. Дауыс бердіңіздер. Енді кезек сол 12 бақытты балақайдың өз қолдарында. Солардан үміт күтеміз. 12 финалистов отобраны. Их выбирала вся страна. Их имена мы узнаем чуть позже. Сонымен Варшаваға деген қадамымыз, Варшаваға деген біздің жақындығымыз арта түсті. Сәл қалды. Варшава Казахстан атынан шығатын нағыз қаһарман баланы күт. 26 сентября в прямом эфире телеканала Хабар мы все увидим и состоится финал национального отбора, где зрители и члены жюри определят победителя, который поедет представлять нашу страну на международном конкурсе в Польше. Сонымен, балақайларды қазір дәл осында іріктеуден кейін не күтіп тұр? Ары қарай конкурстың барысы қалай өтеді? Дәл осы сауалдарға біздің Бағы Мұхиденова жауап беруі тиіс. Бағы Мақсатовна, добрый вечер. Здравствуйте всем. Как вы думаете, насколько сложная будет предстоящая подготовка молодых артистов? Я думаю, что она будет очень сложная, потому что 12 деток, которые сейчас уже прошли, с ними будут работать индивидуально с каждым. Каждому ребенку будет индивидуально поставлен номер. То есть лучшие режиссеры-постановщики, лучшие хореографы-постановщики, лучшие вокалисты страны будут заниматься с нашими детишками. И вот как Динара Ханум сказала, что была возможность для всех детей. Почему? Да? То есть те годы, да, участвовали детки уже с авторскими песнями, насколько вы знаете. Да. Но в этом году появилась такая возможность участвовать всем. Все дети пели перепевки. Мы не просили, чтобы они пели авторские свои произведения, потому что сейчас для наших деток самое лучшее. Лучшие композиторы страны будут писать для 12 наших финалистов. Ну, национальный отбор набирает обороты, я смотрю. Выходит у нас... В нашем конкурсе еще будет конкурс композиторов. Я думаю, талантов, каждый композитор, сейчас будет бороться за свое лучшее произведение, которое выйдет в мир. Давайте пожелаем удачи нашим композиторам тоже. Давайте так и познакомимся с ними в нашем сюжете. Ұлты қоректеудің финалистері үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашылады. Осы күннен бастап, өз саласының кәсіби мамандары олармен бірге гала-концертке дайындықты бастайды. Ең бастысы, олардың әр қайсысына Қазақстанның ең үздік композиторлары жеке ән тарту етеді. Ендеше, олармен таныс болайық. Арман Дүйсенов, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Көптеген хит әндердің авторы. Бауыржан Бимахан. Бұл композитор ән арнаған жұлдыздардың санында шек жоқ. Әли Оқапов. Әнші, композитор, музыкант. Ол орындайтын бәрлік дерлік әннің авторы да өзі. Руслан Шерназар. Қазақстандық шоу-бизнестің көптеген жұлдыздармен жұмыс істейді. Сондай-ақ, фильмдердің телехикаялар мен анимациялық сериалдардың музыкасын жазған. Ербол Нариман. Аса талантты композиторлардың бірі. Ол кез келген жанрда ән жазады. Родион Тен. Бұл композитордың шығармашылық жолы ерекше бай, әрі қызықты. Көпке танымал әндердің, әрі фильмдер мен телехикаялардың музыкасының авторы. Шырын Базарқұлова. Жас болса да талантты композитор. Ол Ринат Кайсенмен бірге Игорь Крутойдың әндер жинағында жұмыс істеді. Эдуард Бергалиев. Эдуардтың әр әні хит, дейді оның әріптестері. Оның көпке танымал «Танец под дождем» әнінің өзі композитордың нағыз талантын аңғартады. Хамиз Шанғалиев. Композитор, саунд-продюсер және аранжировка шебері.
Өткен жылы Ержан Максим осы талантты композитор жазған әнмен Қазақстанның намысын қорғады. Осындай композиторлар тұрғанда еліміздің жеңіске жететініне сенімдімін. Ал ұлттық іріктеудің финалында кімнің әні жеңіске жетер екен, оны 26-шы қыркүйекте білетін боламыз. Өздеріңіздің көңілдеріңізден шыққан финалистер үшін жанкер болыңыздар. Құрметті көрермен, Сәне Аида, қазір ең шешуші кезең. Өйткені біз қазір финалға жолдама алған 12 үміткердің есімін атаймыз тікелей эфирде. Олар дайын, біз дайынбыз. Мұқият болыңыздар, сонымен жұдырықты жұмыла күтейік. Сонымен 12-лікте кімдер бар, кімдер ең көп дауыс жинады? Экранға шығарайық. Сайполда Ислам. Сайполда Исламды шын жүректен құттықтаймыз 12-ліктің қатарында. Сондай-ақ тағы да кім бар? Екіншісін көрейік, экранға шығарайық. Жұмажан Айдана құттықтаймыз. Бурханова Әдия құттықтаймыз. Тағы да? Манарбек қызы Ақжібек құтты болсын. Мінекей, Манарбек қызы Ақжібек қазар алқасы шапалақты белсенді ұрып отыр. Демек, олардың да қалаған өнерпаздары бұл тізімге еніп отыр, дауыс беру нәтижесінде. Жақсы, ары қарай тағы да? Келесі финалистіміз. Экранға берсеңіздер. Мұкитанова Айым, құтты болсын Айым. Білесіз бе, әміре? Білесіздер ғой? Әрине. Жоқ, білесіз. Жоқ, енді сіздер таңдаған балақайлар ғой, білесіз. Келесі тағы да. Кім бар бізде үміткерлердің арасында? Ғазиз қызы Камиля дейді. Арулар басым, жігіттер қайда? Тағы да кім бар? Көрейік. Тұрсынова Махинур. Не деген стиль мынау? Тұрсынова Махинур туралы. Стиль өте ерекше, бізге ұнады. Бет әлпеті де әдемі, дауысы да әдемі. Я мына суретті көріп отырмын. Жанар, сіз қалай ойлайсыз? Мен де қосылам. Жалпы балағасын айту өте қиын ғой. Мен өзімнің ішкі жаңағы өзімнің фавориттерім бар, бірақ та қазір айтпай қойын. Өйткені жалпы жеңімпаздың кім болатынын болжау өте қиын. Жаңа айтып кеттім ғой, әнге байланысты болады барлығы да. Сондықтан да бұл жерде композиторлардың ешкім бөліп жатырған жоқпыз. Ешкім бөліп жатырған жоқпыз. Барлығы өзінше әдемі. Әдемілігіне көп көңілі бөліп жатқан сияқты. Енді әдемі балалар ғой енді. Қарайсың ғой, сахнада әдемі болып тұру керек, жарқырап тұру керек. Әр баланың өзінің дара жолы бар, даралық өзінің әдемілігі бар. Сондықтан ешкімді бөліп жармаймыз, ойымды айтып жатыр. Керемет. Жақсы, енді тағы да бестік бар бізде, олар кім екен? Бірге білейік. Бес ақ орын қалды. Иә, экранға берсеңіздер. Алтынбек қызы Сәния. Жақсы. Келесі. Төрт ақ орын қалды. Кімдер бар екен үшін? Тілеубек Айгерім. Құттықтаймыз. Және де тағы да кім? Үшеу қалды ғой бізде. Иә, үшеу қалды. Үш орын. Макимжан. Жанарға өте қатты бәрін айтып қойын ба? Неге қуандың Жанар? Өте сүйкімді бала. Және білмеймін, экраннан бірінші рет оның жаңағы бет әлпетін. Жанар ғашық болып қалды, сразу айтайыншы. Сол кезде маған айтқан, мен ғашық болып қалдым деп осы болған. Жақсы, енді бізде екі орын қалды. Кімдер екен олар? Көрейікші, екі орын. Толқыңыз енді толқып жатыр. Білемін, ата-аналар, балалар әсіресе Қарақат Башанова. Қарақатты білесіздер, иә? Жақсы, Хамит Мырза, сіз бір екі пікір білдіріңіз Қарақат туралы. Тыңдадыңыз, көрдіңіз. Барлықтарыңызға сәлем, қайырлы кеш Қазақстан. Өте талантты қыз, өте әдемі. Есімде болса ағылшынша өлең айтқан сияқты, иә? Ағылшынша өлең. Дауысы бір звонки, ерекше, күшті айтады. Фальцеттері де әдемі, есімде қалды. Жалпы талант, өте талантты қыз. Бізде бір үміткер қалды, оны қазір бірден жарияламас бұрын, сәл интрига сақтайық. Тағы да бір орын кімге бұйырып отыр екен? Бағым ханым, сізге сұрақ қояйыншы. Микрофонды берсеңіздер Бағым ханымға, иә? Былтыр Ержан Максимнің өнер көрсеткенін білесіз, тамаша дауыс ерекше. Енді биыл да жеңіске жету үшін, мысалы, Ержан сияқты болу керек пе, әлде басқаша бір стратегия керек пе, қалай ойлайсыз, немен таңғалдыру керек?
Это очень сложный вопрос. Это сейчас будет зависеть все от композиторов. Все будет зависеть от композиторов, насколько они раскроют каждого ребенка. Вот в этом и есть их батл. Да, я с вами согласна. И я считаю, что вот после батла, после битвы композиторов, страна получит самых крутых 12 треков, детских треков, которые конкурентоспособны на мировой арене. Я өткені бізде балалар әні дейін кезде бар дайын, кішкене сапа жағынан ақсайтын, немесе үлкен оның аға буын өкілдері айтып кеткен, енді баланың даусы бөлек қой кішкене аға буын өкіліне қараған. Сәйкес келмей жатады, ал дәл осы Евровидениенің бір жетістігі 12 тамаша ән пайда болады су жаңа, бәсекеге қабілетті, заманауи және кез келген жерде оны ұялмай қызармай айта беруге болады. Сонымен Нұрсұлтан, біз 11 финалистің есімін білдік, ал соңғы орынды, соңғы финалист кім екен? 12-ші жолдаманы алған ол Құсанова Нұршат, құтты болсын. Нұршат Құсанова, құттықтаймыз. Мінекей 12 біз финалисті анықтадық. Ал енді Хамит, осы жерде сізге сұрақ қойғым келіп отыр, өйткені сіз Глибицеде өткен былтырғы байқаудағы Ержан Максимнің әні, тамаша арманынан қалма деген ән. Екінші орын алды. Бұл жерде мәселе ән бірінші орынға лайық, дауыс беру есептемеген кезде. Енді сіз білесіз ол жақты, тәжірибеңіз бар, не істеу керек екен, қалай жеңіске жету керек екен. Енді осы жылы Қазақстан көптен күткен жеңіске жету үшін не істеу керек? Әрине, қандай да ән барса да, 12-ден мықтысы барса да, ең бастысы біздің еліміздің қолдауы керек. Ең бастысы халқымыздың белсенділігі керек дауыс беруден. Егер де бір ауыздан бәрі қолдап жатса, еліміз жеңіске жетеміз міндетті түрде. Жақсы. Сонымен енді біз композиторлар демекші, дәл қазір сол композиторлардың бірімен де байланысқа шығуға тура келіп отыр. Ол енді дәл осы жерде болу тиіс еді, бірақ енді сондай бір жағдайлар орын алып қалды, бірақ сонда да бізбен қазір байланысқа шығады онлайн. Сонымен бізбен байланысты қазір композитор Әли Оқапов. Әли, кеш жарық. Сәлем, сәлем. Қалың қалай? Бәрі жақсы, рахмет, өздеріңіз. Өте қуаныштымыз сені көріп отырғанымызға. Сіз біздің финалистерге ән жазатын композиторлардың бірісіз. Қандай жанрда жазам деп ойлайсыз? Енді менің ойымша, енді біз бірнеше композитор болып бірге отырмыз, және де әр композитордың өзінің шынымен де бір мықты стильдері бар, яғни сол стильдің мамандары жиналып отырмыз, сондықтан әрине мене қандай ән күтеді, мен сондай әнді жазуға тұрсам. Заманауи, поп-музыка, фанки, диско, арасынан бір патриотикалық ән қажет болса оғанда дайынбыз. Бірақ кейгіздерде поп-рок, кейгіздерде босанова, жалпы мен менгерген стильдердің бірнеше бағыты бар, бірақ менің ойымша сол басым бөлігі менің өз стиліме жақындау әндерді жазуға тұрсам, өйткені басқа стильдер бойынша кәсіби мамандар болады ғой. Сонда көрерміз. Биге үйретесің ба? Биге? Билеп, кішкене би қадамдар. Менің ойымша енді көмек қажет болса неге көмектеспеске, өйткені мен жалпы өзім білем қой, қалай екендігін ол ән айту мен би билеуді. Кегіздерде арнайы сол би үшін қандай музыканы жазу керек екендігін, қалай оны есептеу керек екендігін. Жалпы сол жағынан менің тәжірибем қажет болса, әрине неге бөліспеске, өйткені ол өте оңай емес, бірақ дегенмен өте әдемі. Сондықтан мен дайынмын. Жақсы, Әли, саған көп-көп рахмет айтамыз. Алдағы бастамаға іске сәттілік тілейміз. Тамаша туын шығатына біз сенімдіміз. Аса күтудеміз сені бізбен бірге болуға. Берсі, рахмет. Жақсы. Және қай композитордың әні жеңіске жетпесін, осы жобаның арқасында біз ең мықты, нағыз конкурсқа лайықты 12 туындыға ие болатынымыз анық. Иә, құрметті көрермен, эмоцияға толы кеш болды. Көрдіңіздер. Әрине, оңай емес, біз ата-аналар түсінеміз. Әрине, бақ шаба ма, бап шаба ма дейді. Бұл жас қой, жас болғаннан кейін өтпей қалған азаматтарға айтарымыз бүлдіршіндерге. Әлі де мүмкіндік көп. Евровидение биылғы жылмен тоқтап қана қалмайды. Әлі де қаншама мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан үміттеріңізді үзбеңіздер. Ал финалға жолдама алған біздің балақайларға және оның ата-аналарына айтарымыз: дайын болыңыздар, дайындалыңыздар, белсенділік танытыңыздар. Барлығы енді басталады сіздер үшін.
26 қыркүйекте Хабар арнасының тікелей эфирінде Польшада өтетін Евровидение 2020 халықаралық балалар ән байқауына 12 үміткердің арасынан кімнің жолдама алатынын білетін боламыз. Және ұлттық іріктеудің күнделіктерін тамашалауды ұмытпаңыздар. Өздеріңіздің көңілдеріңізден шыққан үміткерлердің дайындығын көріңіздер.